Да? Тамыз? А, да. Тамызша бұл ана, жағы, тоқ деген байтасы бар ма, ата жол деген? Иә. Сол номерді, WhatsApp-тарды берді сол, сіздің номерді. Иә. Сұрақ бар еді сол үшін, қалай не қосып кетіп. Қандай сұрақ? Қарайсыз ба? Сұрақ дегенде, сол маманның несі, аяғы отек тоқ кетті да, ол кетті. Бежек, сізді мен чатқа қостырайын. Сол чатқа, иә, ата жолының чаты бар, ішінде сол деген Тоқберген аға қадағалап отырады. Сол чатқа қостырайын, бүкіл сұрақтарын сонда сіз қоюға болады, өзіңізге де ақпарат аласыз және. Былай, не жоқ па, кетіп қарап айтатын адам? Жоқ, содан бәрін жауабын сол чаттан сізге айтып береді. Аты жөніңіз қалай болады, чатқа қостырайын. Ақпарат, ақпарат. WhatsApp-ыңыз бар ғой? Иә, бар. Жақсы, осын қостырам шатқа. Иә, жақсы, рахмет. Енді осындай хабарласатындар көп аға, осын шатқа қостырам. Иә, жақсы. Маған да кінәт көбінесе мен айттым, мына WhatsApp-қа жазыңдар деп, мынау көбісінде айтқанда, бірақ көрді, ол енді сол хабарласып жатқан адамдар да, мен өйтіп едім сізге, біреу айтты, мен үйімді сата алмай жүрем, ұялмай жүрем, соған сіз көмектесіз бе, Қытайдан көшіп келіп едім, соған сіз ана Құдайдан сұрап бересіз бе дейді да. Осының бәрін қарап отырсам, бұның мына масхабтан бастап, біздің мына тарихатшыларымыз осылардың түк жұмыс істеп жатқаны да, халық наданданып кеткен да. Сонда енді осы ата жол деген басталды, олар тек енді мына Құдайдан сұрап бере береді дейді. Әркім өзінде тұр ғой. Сол қиындық, жамандықтың бәрі өзін. Енді оған басан, мынан дәрет деген не, орамал тартасың ба? Сен енді осының бәрін сұрау үшін біз енді ата жол қызметшілерін қойып отырмыз ғой қазір. Қызметшілер, сендер соны сұраңдар, асқа өткен әрбір бір адам жетілген ол үшін сауап. Енді сол маған келіп көбісі ренжі, сіздің дейді біреулер айтады, сіздің міндетіңіз ғой дейді да осындай отқан. Сонда көрдіңіз ба қалай? Иә, оқы десең оқысы келмейді, оны дәрет ал десең оңыз келмейді. Маған дайын қып неге сіздің ойламайды? Ол жер тескішілік. Осыдан кейін біз қазақ халқының осыған түсіп жатқан қасірет қой. Қандай сен ауруға түскен, жамандыққа түсін, ана шешесінің аяғы ісіп кеткен екен, ол неден ісіп кетіп отыр? Осының бәрі жерден ажырап қалғаннан кейін жерге қуат кетпей отыр ғой. Болды. Ол етексіз жерде, оның неше түрлі сөзі болған шығар, күнәтіні, жасы келген шығар, бірақ енді әрі қарай соны шамалдап алса, ертең мәңгілік тозақтық болмайтындай тәрбиелеуге болады ғой. Бірақ оның қызың тұрып анандай болып жатыр. Оны айтпаса да дауысының өзінен, көбісінің дауысынан мен жиіркеніп тұрамын. Ана әйелдердің дауысынан тарғылдық түсіп тұрады. Ар жағынан кәдімгі шайтаннан болған жын сөйлеп тұрады да. Керемет, менде өз мақтап тұрған кезде үнінде сосын мен көбінесе тыңдаңмайды, мен WhatsApp-қа жасы деймін да, жасы деп мен жазғанда айтуы соны ғана көп зиян болмайды да. Әйтпесе мына тікелей мен ешкіммен сөйлеспейтін сол да, қаз алдыма алдыртпайтын адам. Келген мен аққу болсын, сұңқар болсын, енді мен қанша деген Алла тағала мен тәрбиеледі 7-8 жыл жындарменен осы көтерілген аурулармен арпалыстым ғой, мен солармен сөйлестім де сосын танып қоямын бірден. Ешкімнің ішінде не тұрған. Сосын сонымен сөйлесіп отқанымды түсінемін да, өзімен өзім бір ыңғайсызданамын да. Мен кіммен сөйлесіп отқанымды біліп отырамын да, ананың өтірігін де, басқасын да, неден шығып тұрғанын, қандай деңгейде екенін білмейсің. Иә, бірден біле. Сосын көбінесе қазір енді мына жерге қамшыға келгенде жарайды, мен енді мұрныма ана не киіп жүремін. Соның өзін қазір мұрным ана жара шығып сөйтіп ауырып жүр да, соған иіскеу. Иіс сезу адамның рефлектор мына нелер бұзылады да. Ана келген адамды сөйлеген кезде сенің сөзімен оның иісі ана бұрқайды, мына жерің бәрі толып кетеді да. Тұншыға бастайсың. Бірақ оған өздері мен сондаймын десем, мен сіз неге менімен сөйлеспейсіз, барайын деп едім, алдыңызға өтейін деп едім, бүйтейін. Барлығы дайын тұрғайын адай, мына жазыңдар. Осы мына жалпы аруақ сөйлемей ме дегенді болып, біз қазір бұны ұзақ кете береді. Бұл жерде бізге ел билік ауысып, нақты ата дәстүрі заң шығарып, тыйым салу да керек та, сөйтіп біз қазақ құтқарылмаймыз. Масхаб дегеннің мынанда көп жаңа айтып жатқан қарама қарсы әрсіне, жалпы Құранды кез келген адам алып, мына мен арабша оқып алып, мен Құран тәрбиелеуге тыйым салу керек. Мінекей.
Оның өзінің оны соны қорғайтын жүйе болу керек. Сен Құранды меңгергеніңді қорғайтын жүйе ол маңдай көз арқылы дәлелдеу керек та, белгілі. Сосын қазір осы маңдай көз дегенді, мен сен ақынсың ба? Маңдай көзің аша екенін дәлелдеуің керек. Болмаса оған тіптен өлең жазуға да, оның кітабын таратуға да тыйым салу керек та. Жазушысың ба сен? Маңдай көзің. Сен режиссерсің ба? Сен маңдай көзің ашық болу керек та. Қазір ана 43 па 60 па кейіне түсіреміз деп, осылардың бәрі қазір атқан қазір қазақтың руханиятына қарсы теріс ақпараттар таратушы, тіптен Кенен Сарыханның жалаңбас қолып түсіріп жүргендерін, не олардан ертең олардың бәрі бетіне түкіреді. Бұның бәрі әшейін бос шығын болады да. Осында Ибіліс біз ысырапқа ұшыратыр да. Қазір мына терроризмменен күрес, отырған ана дін істерімен, осының бәрін тарату керек. Оның түкке де керегі жоқ. Түк ешқандай олар атқарып жатқан жоқ. Қоғамда ешқандай өзгеріс болмаған, жаманандай болғаннан кейін ол қаяқтан өзгеріс? Өзгеріс болып жатқан жоқ. Сосын дейін тағы да хабар берді, біз дейді мектепке барып, мана масхабшылар барып, дін туралы сабақ беріп жатыр дейді. Осылардың бәрі ақымақтық. Дін туралы сабақ дегенді ұмыту керек. Дін туралы сабақ деген, оны дінді ешқашан да бөлек деп, дін сенің жаның дегенді үйрету керек та. Дін дегенді бөлек деп айтуға болмайды. Сен мола бүкіл сен адам болып тудың ба? Сен дінің өз жаныңда тұр ғой, тағдырың сен дін деген тағдырың ғой енді оны. Амандығың. Дін аман келдің ба дейді да? Сол тағдырыңмен байланысты. Сондықтан бұған кәңгі мәдениет, әдеп деген керек, адамдық деген болып та. Дін деген адамдық деген алып тастау керек. Мен дінді үйрету керек дегенді ол сол бір сөздің өзін пайдаланып, анау да дін, мынау да дін, ертең дінді қуып кетеді да. Бізде оны адамдық құндылық, яғни адамгершілік деген ол сала болу керек та. Адамгершілік қана біз адамдық қалай, ғылым дегеннің өзі сондай пән болу керек. Пән болу керек. Ғылым дегеннің өзі адамгершілік. Егер де біздің шығарған техникамыз, біздің ойлап таптық, осы шығарып атқан бүкіл осы өндірісті өркениеттердің бәрі қазақтың, мейлі қай ұлттың болсын, адамгершілігін, нравственность дейді, соны сақтауға қызмет істейтін болса, оны зиян деп табылу керек та. Оны керек емес онда. Қазіргі көз осы қаланың осы жатқан қалалық жағдайымыз, біз адамгершілік жойға қызмет жасап жатырмыз, соған біз арпалысып жатырмыз. Бала кәдімгі отырған әжет қана осы кісі ғана қазір болсаң, бәрі ғана суды ағызып қояды да ысырап, осының бәріне біздің ғылымымызды адамгершілік тағдыры жоюымызға қызмет жасап жатыр. Қазір біздің адамгершілігімізді сақтайтын ауыл болып тұр да, ауылда қанша дегенмен де ысырап аз. Бізде ысырап, қазір нанды апарып біз дейді, осы аштан отырмыз дейді, сонда көшеде неге нан жатыр? Қоқыстарда. Міне біздің адамгершілігіміз. Қазір отырған мына елбасы Тоқаевтың өзінің адамгершілік болмай отыр. Ол адамгершілік не екенін білмей отыр да, ол адамгершілікті жақсы тұрмыс, біз сипырлы қоғам құрамыз деп отыр да. Міне біздің адамгершілігіміз. Заманауи боламыз деп отыр. Біздің адамгершілігіміз Европа болады. Біздің адамгершілігіміз анау отқан ең сүйтіп отырмыз, бізді дініміз енді араб болып кету. Дін деген ол Құдайдың басынан түскен кітаптары ғой. Адамгершілік қой. Дін деген сөзден басталу керек. Сен дұрыс сөз сөйлемедің ба, сенің дініңде, жаныңда, адамгершілігіңде дұрыс емес. Сондықтан қазір мына діл дегеннің өзіне қазір осы қоғамға қайтып осы сөзді ендіру керек. Діл дегеннің өзі сен анау айтқандай латын таңбасымен өзгерте салатын, сенің тегіңді жаңа атыңда обын алып тастап өзгерте, ол сенің оған бол бағынбайды. Тек деген адамзатқа берілген нәрсе. Діл дегеннің өзі адамзатқа, біз қазақ екенімізді сақтамыз. Біз әлемге масқара, мұнан сайын масқара болмау үшін қазір осыдан өтіп кетіпті айтатын уақыт. Тоқтату керек заң шығарып. Бұл жерде қазір көшеге оны сұрамыз. Арият сұрап, осын сұрап шықса, ол кезде Құдай басқаша болар еді. Жаңалықтарға кетейін, өйткені сәт түсіп тұр да. Мен енді біреулер ойлайды шығар, мына сақалым бірсе бар, бірсе жұмыс істейді деп. Мен кеше деген жаңағы журналистерге барып келдім, журналистік үйіне. Сақалымды қырып, қалпағымды киіп, өткен сақалыммен кеудемен барсам болар деген біртүрлі болып қалады. Соның өзінде де енді жаңағы Азаттық радиоға бардым, Қазтаққа бардым, фамилияларын айтпай ақ қояйын. Енді ана кісілерге түсіндіріп отырмын енді өзім барымша. Мен келдім сондай адаммын, жаңағы осы тығырықта жүр екенбіз. Енді деген қазақтар бір бірімізді қырылыстырып қойып қарап отырамыз ба, содан бір жол іздемейміз ба деп айтып отырсам, компьютерді алып отыр да бастығы. Тыңдап отырмын. Сіз кішкене назар аударып тыңдасаңыз десем, айтсам ол бе дейді да маған. Мен төрт адамды бірдей тыңдай аламын дейді да. Сен бастық па десем, иә бастықпын дейді да. Бастық болсаң келіскен екенсің дедім онда.
енді мен деген анекдот айтуға келген жоқпын ол адамға. А тағы жаңа осы құлттың тағдырын бір ішіне не айтып отыр деп тыңдауға болады ғой. Мына адам не айтып отыр өзі деген жаңағы бір бейбітшіл жол іздеп жүрген адам екен, үшін не ақымақ болса да әйтеуір тыңдап көрейін не айтады деп сосын сөзін кеспегесін шығып кеттім. Екіншісіне барсам, екіншісі деген орысша сөйлейді екен, ол деген заң туралы айтып кетті. Сіздер деген жиналыңдар, сондай бір пикет жасаңдар, сосын барып сондай бір ұсыныс айтыңдар, соны барып бізді түсіреміз ба, түсірмейміз әлі ойланамыз деген сияқты әңгіме айтып кетті. Мен ана жерде сөйлеп отырсам, жаңағы адамдармен бір ойлы адамдармен сөйлеген сияқты болдым да. Біртүрлі болдым, ішім деген күйіп бір депрессияға түсіп кеттім. Сосын жаңағы мен жаңағы төре бар ғой, Мырзеке деген, сізге де маған да қарашы, сол деген аудиозапис жіберіп кішкене мені жұғатты да. Қазір замандар сондай деген сияқты, сезіп тұрған сияқты да. Оған да мында бір рахмет Мырзеке. Осы туралы аға деген енді тағы да қозғап кетіп отыр, жаңағы сіз айтып отырсыз, жаңағы біздер деген Әбіләзов сияқты шығып бізге деген жаңағы келіп деген мен жаңағы отырғызам бәрі коррупционерлар деген әңгіме, ол жындың әңгімесі ғой. Билік жағында қарасаң жындық тіршілік, бәрін қамап жатыр қазір. Ол да жындың тіршілігі, жындық деңгейде ойлану. Бұл жерде таза ақыл жоқ. Біздер қазір митингке шықсақ, біздер деген ортақ бір заңды қабылдайық деп, бәрімізге тиімді заң қабылдайық деп шығу керекпіз. Мен мұндарды түсінбеймін. Бұл жағдай ана рухани хал ғой. Қазір сен мына сол жетенің жетілу барысында осыдан өтуің керек, мен де осыны күтіп едім да. Себебі кезінде бұл ата жолын соттады, дым қалдырмай қудаланды, оған себепші болған ата жолының өзіндегі біздің өзіміз аққусын қар дегендеріміз солар себеп болды да. Әлі солар қазір мына ата жолының жалпы халыққа танылуына кедергі болып бізбен күресіп жатқан ең қауіпті жау қазір өзіміз арамызда мына аққусын қар деген. Олар не істеп, олар бізге қазір мына тілшіден де ебілдіктен де бәрінен де қауіпті. Себебі біздің ішкі мына сырымызды жақсы біледі. Соны хабарды ол солар арқылы олар өздері аңдып отыр, қылт етпей, өйткені мына әбілет солар арқылы оңай аңдып, олар арқылы ол тұрған дайын нәрсе. Сол сияқты мен енді қарап отырсам, мені құлату керек еді де, ол сол соның бірі ғой, менің әйелім аққу. Мен оны қанша дегенмен әйтеуір еркектік мінезім бар, мен жеңер едім да, тырп еткізбесең, ең болмаса аузын ашырмай отыр едім да, балаң да келін де не істейсіңдер деп. Ондай жағдайда мен бірден ұтыламын, өйткені рухани тұрғыда үзіледі де, олардың бәріне сынақ түседі, мен өзім яғни қарғысқа жалғанымды қолдан. Бір екіншіден, мен енді қанша дегенмен де ол әйелімді өйтіп иманға келтіріп жеңе алмайтын едім да. Себебі неге? Өйткені 40 жыл бірге отасқаннан кейін әйелім менің ең осал жерлерін бәрін жақсы біледі да. Аға, мен сізді өте жақсы түсінемін. Көбілер сізді жаңағы әңгіме айтады да, ой мынау деген өзінің бәйбішесіне барып тұрмай ма деген сияқты да. Мен сізді өте жақсы қазір түсініп келе жатырмын да, түсінемін осы жерде. Өйткені менің өзімнің әйеліме сөзім жүрмейді да. Енді соны айтып көрейік. Ең болмаса дәретімді алып орамалымды киіп тамақ пісірсе сол үшін. Сол неден болады? Ол неге? Ол оны әбілсіз осылай зерттеп, әйел арқылы сенің әйелің сенің бүкіл қатты жеріңді де біледі. Егер сен ананы жеңіп қалатын жерден ол айналып өтеді, үндемей қалады. Ана жеңетін жерін тағы да біледі. Солай істеп отыр да. Осы бұл неге құдайсыз құрай сынбайды деген осыны айтады. Сен ол не үшін? Сен құдайға мұқтаж болуың керек құдай. Сен әлі құдайға толық мұқтаж емессің. Сен шынымен ана ол қалай сұрамын, қазір сен бір көп нәрсең осы, сен шынымен сол ниетке, сол дәрежеге сен соған құдайға мұқтаж болу керек. Мұқтаж болғанда да сен мына масқапшылар сияқты емес, сен енді соны ізгі амалменен мен осыны сатып аламын деген сияқты сондай амалға келуің керек. Сонда сен ізгілің, игілің көбейген сайын, қолысың көбейген сайын сен қалай да сол келін түзе аласың, ана бостық толтыра аласың. Менде де осындай болды. Сондықтан не істеуім керек? Мені ізгілік амал тоқтату ата жолын құлатумен бірдей да. Мен тоқтадым, яғни ондай жағдайда келеңсіз болған, мен үйден тамақ іше алмаймын, өзім тамақ іше алмаймын, күнделікті аңдып ол мүмкін емес ті. Көңіл күй түскеннен кейін өзіңді өзің аңдып жүрген қайттан баяғы жындық қалпыма қайттан түсіремін да. Айыр нәрсені байқап отыратын, жаңағы айтып отқан мен тілші айтып отырмын, мен бәрін естіп отырамын деген. Бұрын жағдай мен осы жағдай мен өткенім, мен өзімді өзім зерттедім ғой, яғни мен мықты жынды болдым да жас кезімнен бастап. Мына өнерді меңгеру үшін адамда жындық қасиет көп болу керек да.
сонда Алла Тағала маған сол жындық қасиетті көп берген, молынан деген ғайып қуат қой. Қайнаша шаршамаймын, ешқашан жалықпаймын, ананың түбіне жеткізсең қалмайтын едім да. Сондай бір қажырлықпенен сөйтіп меңгердім, қазақты қажырлайтын бізде қазақ халқы жындық қуат көп. Сөйтіп жүріп мен мына телевизорды барша қосып қоямын. Қасыма бесікті деп отырады, оны жылағанда да қарамайын да, аяғыма тербетіп отыра беремін да. Аяғымда мәсі бар тазарын қой, бұл аяғың сасық болса бесікке ол жылату болмайды. Мен енді аяғым Алла Тағаладан мөр алғанмын, сондықтан енді оған бесікке ешқандай нем жоқ, зиянын жоқ деп, аяғыммен әдейі бір нелер жасап қоямын да тербетуге. Сөйтіп тербетіп отыра беремін, бұл екі жұмыс па? Баланы сөйтіп от телевизорда қанша сөйлеп отырған, дереу бір жақсы хабар қонған, сөйтіп таладағы жұрттың деп отқанын естіп отырам. Бір келді, кетті, не соларды естіп отырам. Сосын 4-ші жағда Құранды оқып отырам. Құран қолымда. Соны есептеп, соны ойланып отырам да, бірақ аналарын бәрі қалт жібермеймін. Компьютер істеп тұрады. Иә, компьютер істеп тұрады. Сонда мен өзім ойлайтынмын, мен сөйтсем мен жынды екенмін да. Міне жынды екен, оның бәрін. Кейін оның бәрі қалды. Қазір сәл нәрсе маған әсер беретін болды да, ойымды өзі жібереді. Осындай жағдайдан өттім. Міне осы сөйте жүре енді менде қалып пайда болды. Не деген мынау, енді осыны қалай жеңірек, жалғыз қалдым. Сөйте жүріп мынау кітаптар қағазға, файлға басып аламын да, сол мына Дулат Исабеков, Мұхтар Шаханов, Ырысбек, мынау кім, Ғарифолла, солардың бәрін алдынан өттім. Дәл осы жағдайды сен қазір тілшілердің алдынан көретін ғой. Мен сол ана тілдің газетінің редакторына ол кезде бүйтіп отырды ана редакторлар. Тыңдасаңшы деймін. Сосын қарап отырады да, сол осыны сен бір сөзбен түсіндірші дейді да. Анаған бетіне қарап әлиф ләм мим деп айтқым келеді. Сонда ана тілдің газетінде айтып кеткен болашақ уақыт келеді. Ана тілдің осындай басшысы тілін жұтып алыпты, мен сені алдына шығамын дедім да. Кейін мені аурухан түсіп қалып жүрегі сұққаны, сосын маған аруақтар айтты, тыйым сал, енді барма ондай жерге деді. Дулат Исабековтың барда жүре тыңдап, мен оқуға уақытым жоқ, пойызды оқымасам деген болған. Бір жылға шәкірімді жіберсем, жаңадан ақанды иманды болсын, мен Құранның бәрін оқып қойған, басымды қатырмаңдар деген. Соны айтқан дейсің, Дулат Исабеков міне. Ғарифолла Есіптің мен бұны совет үкіметінде оқыған, біз бұны түсінбейміз деген апарып тұрған кітабымды. Сөйтіп отырып ол дін туралы жаңағы кітап жазды. Осында осындайдан мен өтіп, сонда мен жүрегім, сонда қазақ қашан адамды, сонда философия мектебіне барып, балдар студенттерге тарататынбыз. Студенттер еді, ой, біздің мұғалімдерімізге керек жоқ, бізге беріңіз, біз оқимыз деп айтатын студенттер. Бірақ сол кезде аңдып жүрді ғой кінібі, оның бәрін таратуға болмайды. Себебі неге? Қазақты ақылдандыруға болмайды дегенді. Сөйтіп жүріп осындай соғысын телевидениелерге апарған кезде секта жүрген. Мына сендер сектасын бүйтіп тастай салатын тұғын. Біз иә дейді, ана өзің сыпайылы ғой, ана кабинетіне кіріп тұрсың. Неге барған кезде талай кірдім мешіттерге барған кезде, ханафи мешіттерін ашып қойып сөйтіп тұрып, мен қарауыл ұстатып ана тұрғанда сонда кім деген Қайрат Жолдыбай деген миығынан күліп баратқан мені шүйіріп шығарды мешіттерінен. Сен неге бұл жерде жүресің деп дербісәлінің кіре алмай қойдым. Осындай жағдай өтті ғой. Талайсың, мынаны дербісәліге бер, мынаны бар деп, соның бәрі өтті. Қазір соны деген сол кітап болып шығып жұрт сонан сусындап жатыр ғой. Сонан Құранға жалғанып жатыр ғой. Осындай жағдай, бұл хал міне. Сол халден сен де өтуің керек міне. Көрдің бе, өттің. Көрдің бе, өтіп жатсың. Тілшіні көрдің, анаң жағаң ұстадың. Міне бұл сен сонда сен Құдай тану деген осындай болады. Сен осындай Құдай танымасаң, сен Абайды қайдан танисың? Тани алмайсың сен. Қазір не дейм? Жаңа айтып көбісі Абай тану арқылы Құдай тану жоқ. Мен сен Құранды оқу арқылы Құдай таным деген ол да ақымақтық. Сен оны қана сен әуелі неге? Сен әуелі намазды орындаңдар деген. Яғни сен осы тазалықты, сен егер де таза тамақты білмейтін болсаң, сен Құдай танымасаң да, бұлай Құдай таны. Мына Құдай береді екен ғой деп. Сен қазір намазыңды арқылы сен Құдай танып алсаң, хабар келеді екен ғой деп. Жұрт мына мен бәрін оқып біліп алдым дейді да, намаздың үстінен қалай қабару сенің дәрежеңде жоқ. Жаңа отырған мұраттар сенің дәрежең жоқ та. Сөйтіп отырып алды, ол айтады, мен Айболаттан білімдім, мен сізбен сөйлесуім керек дейді. Ол кітап арқалаған есепке айналғаны өзі білмей жүр ғой. Қазір көбі сондайға айналып кетті ғой. Ана біз егер де көсон білімді, тіл білімін меңгере берсек, ділді тоқтатып қойсақ, арамыздан білім, біз кітап арқалы есепке айналып кетеміз.